Ерте пісіп жетілетін тұқып сұрыптарын таңдау, топырақты тыңайтқыштармен құнарландыру және зиян кесермен уақытлы күресу. Бүгін облыс орталығында көктемгі дала жұмыстарына қамдану және оны ұйымдастыру жөнінде семинар кеңес өтті. Басқосуда Қазақстан мен Ресей ғалымдары өңір аграрлеріне кеңестер беріп, болжамдармен бөлісті. Жиын алдында агроқұрылым басшыларына арнайы көрме ұйымдастырылды. Оған техниканы сатумен айналысатын компаниялар, қаржы ұйымдары мен бұршақты және дәнді дақылдарды селекциялық жолмен жетілдіріп жатқан ғылыми зерттеу институттарының өкілдері шақыртылған. Бұл жерде ресейліктер де өз өнімдерін ұсынды. Биыл жергілікті агроөнеркәсіптік кешеннің басым бағыттарына қыруар қаражат пен 65 мың тонна жанар жағармай дизельдік отын бөлінді. Сұйық отынның 1 литрінің құны нарықтағы бағадан төмен болады, деді әкімдіктегілер. Енді білек сыбанып, маңызды науқанға ерте бастан қамдану қажет. Ерте бастан қаржы ұйымдарымен келісімшартқа тұрып, машина техника паркін жаңартыңдар. Сол үшін мен бүгін қаржы ұйымдарын шақырттым. Биыл көктемгі дала жұмыстарына 44 мыңға жуық адам тартылады деп күтілуде. Қызметкерлерге жұмысына сай лайықты жалақы төлеу қажет. Бүгінгі жиында тұқым сұрыптары мен технологиялар жайлы сөз қозғаймыз. Ғалымдардың ұсынысы бойынша жұмыс істеңдер. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Айдарбек Сапаровтың өз баяндамасында 10 шақты серіктестік басшыларының жерлерді тиімді пайдаланбай жатқандығын айтты. Кейбірі тіпті жылда гектарынан 3 центнер ғана өнім алатын көрінеді. СП Трансавто, Бови және басқа серіктестіктері жерді тиімсіз пайдалануда. Олар жылда гектарынан 9 центнер ғана өнім алады. Тыңайтқыштарды қолданбайды, тұқымдарының сапасы нашар, зиянкестермен күрес шараларын жүргізбейді. Техникаларының бәрі ескі. Сондықтан біз жерді тәркілеп, оны мемлекетке қайтармақшымыз. Бүгінде 64 мың гектар алқап мемлекетке қайтарылды. Облыс аумағында 99 мың гектар жер тиімсіз пайдалануда. Қазір оған қатысты істер сот қарауында жатыр. Үстіміздегі жылы 4,4 миллион гектар жерге егін себілмек. Мамандардың айтуынша, биыл Мағжан Жұмабаев, Шалақын, Жамбыл, Қызылжар аудандарында ылғал жеткілікті. Тек соны көктемгі дала жұмыстарына дейін дұрыс сақтап қалу маңызды. Және осы жылы аграрийлер кеш пісіп жетілетін тұқым сұрыптарының үлесін азайтып, ерте пісетін бидай сұрыптарына басымдық берулері қажет. Қазірдің өзінде облысымызға 5000 тонна тұқым әкелінді. Алайда тыңайтқыштарға аз тапсырыс беріліпті. Ғалымдар тыңайтқышты көп алу керек, себебі өнім шығымдылығының 50% соған байланысты дейді. Биыл майлы дақылдармен бұршақты көпті өсіруге болады, өйткені оның бағасы жақсы. Жем азықты арзанға сатуға тырысыңдар, сонда еттің де бағасы қолжетімді болады. Биыл көп жылдық шөпті көбірек отырғызыңыздар. Жылда өнімнің 30-40% аурулар мен зиянкестердің кесірінен жоғалтып аламыз. Сондықтан осыған да баса мән берген жөн. Жиында ауа райын болжаушы мамандардың да пікірі тыңдалды. Олар егін себу науқанын мамырдың соңына дейін аяқтау керек деп отыр. Осы уақыт жер емген шаруа үшін тиімді болмақ. Берік Қасен, Михаил Казначеев, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.